Петропавл тұрғындары екі айдан аса жылу үшін екі есе көп ақша төлеуге мәжбүр. Коммуналдық қызмет түбіртегіндегі жылу шығындары деген қосымша төлем түрі пайда болып, орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған жеке үй секторында тұратындар бұл үшін 10-20 мың теңгеден төлеу үстінде. Азасы келген халық қайда жүгінерлерін білмей, өз мәселелерін әлеуметтік желілерде жариялап жатыр. Мәселенің анық қанығын әріптесім білмек болды. У нас никогда такой счет на 18 тысяч не приходил. У меня дом маленький, 50 квадратов. Пусть даже там прибавили немножко там за тепло, за электроэнергию. Александра Перепелкина бірінші школьный көшесі бойындағы үйде 12 жыл тұрып келеді. Бұл аралықта жылуға да электроэнергиясына да қатысты ешқашан проблема туындап көрмепті. Бұл қыркүйек айына коммуналдық қызметтер үшін түбіртек әкелгенде қосымша жылу шығындары деген төлем түрін көрген. Оған сәйкес Александра Перепелкина 2393 теңге төлеген. В этом месяце у нас пришел счет. Жылу қыркүйек айының соңында берілді. Қазан айында өткен айға түбіртек әкелгенде шамамен бір аптаға жуық уақыт аралығы үшін 2400 теңгеге жуық ақша төледім. Аса мән берген жоқпын. Осы айда әлі түбіртек келген жоқ. Арнайы қосымшамен қарасам, коммуналдық қызметтер үшін жалпы 17600 теңге төлеу қажет. Біз мұндай соманы ешқашан төлеп көрген жоқпыз. Қыс мезгілінде көп дегенде 10-11 мың теңге төлейтін едік. Дәл осындай жағдай Нелли Белобровада туындаған. Қазан айында берілген жылу үшін 31 мың теңге төлеу қажет. Көп балалы отбасы енді мұндай қаражатты қалай төлейтіндерін білмей отыр. Өткен айда түбіртек 2 мың теңгеге артық келді. Күйеуім екеуміз қандай шығындар үшін төлеп жатқанымызды түсінбедік. Енді қазан айы үшін 30 мыңнан аса теңге төлеу керек. Бұны өтемесек не болады? Кімге жүгінетімізді де білмейміз. Мүсірепов көшесі 34-ші мекен жайы бойындағы мына екі қабатты үй бір жыл бұрын орталықтандырылған жылыту жүйесіне қосылған екен. Пеш жағу, көмір сатып алу сынды қиындықтардан арыламыз деп ойлаған тұрғындар бір жылдан аса жылу шығындарына 5-7 мың теңге төлеп келеді. Жылудың бағасы мен потеря деген қосылып келіп жатыр. Екеуінің арасы осы айда мысалы октябрьде жылуға 7 мың келсе, потеряға 5 мың келіпті. Потеря қайдан келген нәрсе, ол немене үшін екенін біз түсінбейміз. Біздің үйіміз қазір ыстық емес, жай ғана қоңыр жай. Если анандай ақша төлеп атсақ, неге жылу қосылмайды кішкене? Былтыр біз 24 октябрьде қосты осы жылуды, содан бастап біз жаздығында төледік потеряны, круглый год төлеп келе жатырмыз потеря деген. Мен звонит еткенде олар айтты, сіздерге трубадан жылы келеді, жылы су келеді, сосын біз сіздерден аламыз деп. Сосын жарайды, қыста алсын енді. Сосын жазда звонит еттім, енді отопление бітті ғой, неге бізден за потеря аласыздар деп. Ойта дей жазда аламыз, круглый год аламыз деді. Бұл мәселе бойынша табиғи монополияларды реттеу комитетінің Солтүстік Қазақстан облысы бойынша департаментінің заңгеріне жүгіндік. Мы как государственный орган в этом некомпетентны. Нормативтік техникалық шығындар бар. Ол монополистерді жылу жүйесіне белгіленген тарифке бірден енет. Келесі жағдай бұл жылу шығындары, бұл электр энергиясын есепке алу аспабының қайда орналасқанына байланысты. Яғни өзінің учаскесінде құбырдың ұзындығына байланысты белгілікті мөлшерде қаражат төлеуі тиіс. Тұрғындар жылу шығындары үшін әртүрлі төлеп жатыр. Бұны монополистер өздері санап, өздері тексере алады. Ал біздің комитетте арнайы маман болмағандықтан бұл мәселеге кірісе алмаймыз. Тұрғындар жылу тарататын кәсіпорынға тікелей жүгінулері тиіс. Ал бұл мәселеге тікелей байланысты Севказэнерго акционерлік қоғамдастығы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сауалдарын әзірге жауапсыз қалдырып отыр. Жанбота Естайқызы, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.